Ассалаумағалейкум достар, бұл мен Ильяс Нұрғалиев. Выживание про зомби деген ойын ойнаймыз. Иә достар, сосын кеттік достар. Короче, міне былай басасыз. Кім мына ойынды ойнаса, лайк басыңдар. Мына ойынды кім, достар, мына ойынды кім білсе, кім профи болса ойнаса, подписка, лайк басыңдар достар. И өзі біз бастық. Мына не тұрмайды достар. Давай тұр, анда біреу звондап жатыр достар. Тұр давай, достар, міне мынау менің персонажым. Достар, мына чмо сияқты менің персонажым. Тұр давай. Достар, мына бізден сындырып алған ғой мынау. Мына ойнаған кезде мынау бородачик бар ғой, сол мына аяқ. Осы міне мынау сөйлеп жатқан. Мына аяқ сындырып жіберген осы ғой. Сол мына жасылдағы мен жезім, ал сары мен голодым. Міне достар, біздің персонажымыз. Ален ғажы ойнап жатыр. Бородачигіміз. Қазір мына бородачик. Мына күшті достар. Мә, ой шелек. Қайда қашып кеттің? Бұл өзі встретить еттік қой. А, міне бородачигіміз. Сен видео хабар еттім, мә саған. Ақсы приду, қас мен шабалық қоя барсат. Мәл, мына терминатор точно. Мен өлем. Ой, зомби. Мен өліп бірақ бұл кәсіп достар. Еще мен қазір зомбиға айналамын достар. Бұл зомби ғой ойын. Мен емам достар, мен бір орындамын. Мен білмей. Достар, міне мен зомбиға айналдым. Тюрьмадамын мен. О, тағы да мен бродягам ғой мынау. Менде бір аяқ жоқ. О, бродяга, салам алейкум дейік. Салам алейкум. Ну че, братишка, поздравляю, сені тюрьмаға еттің. Бірақ мен мынаға табамын. Мә, сыйлаймын саған. Мен мұнда уборщикпін негізі. Спрайық дейсіңдер ма? Мүмкін сенен ет шығатын шығар. Ойбай, тағы да бродягам шықты. Мына өзі разбираться ете берсін. Любовь болып жатыр ғой достар. Так, а менде план қалай шығу керек мұнда? Эх, достар, блядь. Достар, қазір басқа персонаж таңдауға болады еще достар, міне. Не, туалет достар, міне басқа персонаж таңдауға болады достар, міне. Әйтеуір достар, мына жерде мынау и мынау. Так, еще біз жоқ, бұл емес достар, қай персонаж таңдауға осы жерде? Достар, біз аны, біз мен персонажымыз жүріп едік қой. Міне бұл, мынау бар, не, әлгі персонаж ғой енді достар. Мына жерде, достар, мына жерде любойын таңдай аласыз персонаждан. Так, мен персонажыма мен сонымен жүргім келіп тұр. Мынау бар еще. Так, мынау, мынау. Так, мен әлгі персонажым ғой енді достар. Так, так, мен білсем, достар, ол тақырбас болып, ол тақырбас болып жүреді. Ол тақырбасымыз қайда? Так, достар, бұл емес. Ол кішкентай. Достар, міне. Міне бір красавчигіміз. Чё-то бірге жетіспейді былай тек. Міне осында әлемде жоқ, достар, былай тұрады. Уа, міне, достар, міне осылай красавчигіміз бар. Видите, достар, мынау былай ұнап тұр негізі қазір. Былай айтып алайық, мына стройкадан осылай. Маған шашсыз ұнап тұр қазір, мына шашсыз жүрсін. Маған осылай ұнап тұр. Еще мына эпичный очки тағып алсын қазір. Достар, очки тағайық. Так. Так, қайда екен? Ой, достар. О, міне, достар. Очки емес типа. Вот, енді зомби. О, аренадамыз типа. Достар, кеттік, давайте. Басқаларды көттен айырып келейік. Қыз. Ақбас қыздарды ұруға болмайды, ұруға болмайды. О, міне. Славый. Бродяга, ты білсесің ба? Не ол? Білесіз қыз? Мә. Достар, мына жерде зомби бар. Бір дауыс естідім, зомбилар. Бұл жерде зомби бар, достар, бағана дауысын естідім. Фш, фш, фш деп деген. Осындай дауыс болды ғой, иә, достар? Осындай дауыс шығады. Ән, ән, ән. Достар, зомбидің дауысы. Міне. Әме, мужчина ғой. Ба. Не? Мына мен ұрғысы келіп тұр. О, Аленға. Не мынау? Ренжіме, қыздарды ұрғым келеді, мә. Мына пышақта. Мәссаған. Все, оғым келмейді. Қараңыздар, достар. Мә, басы. Достар, мына бас сынып қалды. Мә, бомжара. Так. Анау да достар, анау да зомбиға айналды. Мәссаған. Міне, достар, мынау да зомбиға айналды. Здорово, бродяга. Негізі, а, жоқ, достар. Зомбилар негізі бүткіл жер сындырсаң, аны өлмейді, достар. Только ора өлсін, иә, достар, басын сындыру керек қой. Если басын сындырсаңыз, ол зомби болып қалады. Так, ой, мына қызды қараңыздар. О, бұрғысы келіп тұр. Ой, бля! Адамдар ойлап жатқан сияқты, неғып мен қыздан таяқ жеймін деп. Қазір, о, почкадан сындырайық. Е, короче, мен мына қыздар ұрмағым келмей, короче, қыздар ұра бермеуім болды. Не ол, мә? Мә? Жылауық. Ақшаға тұра жіберіп қашып бара жатыр. Так. Қазір, достар, күте тұрыңыздар. Так. Ой, қазір күте тұрыңыздар, достар. Міне, достар, мен өзі келдім. Белгісі, қарашы, мына, достар, мынады. Қолында не бар? Ана бита ғой. Бірдеңе шегемен, ана бита шегемен ғой. Ана қатты, қатты удар кетеді. Егер белгісі зомби, белгісі қазір бесе бот сын саған. Ha, достар, қазір зомбидан кім екенін білсе, лайк басыңыздар. Міне, қазір мен зомби сияқты, зомбидон сияқты секіремін. Зомбидон! Күшті секірдім ғой, достар. Андағын әкел. Мә, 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 мә. Мен былай етіп қояйын. Еще, қыз, мә, басын сындырып тастадым. Не ол? Не мынау? Қазір босқа ұшып кетеді ғой тағы да. Ой, өліп жатыр мынау. Қазір достар, мына тұрғызып алсам, мына өледі. И зомбиға айналады. Ал сен тұрғызсам, зомбиға айналмайды. Тұрғызбаймын. Ал. Давай. Давай, зомбиға айнал. Болды, достар. Ал енді достар, ал енді қазір біраз минут күте тұрамыз да, міне қазір. Қазір біраз минут күте тұрамыз. Қазір, достар, қараңыздар, қазір мына зомбиға айналады. Так, ой, шелек, достар. Міне. Қазір мына зомбиға айналады. Күтеміз, достар. Мына трупты ала салайық. Қазір былай достар. Қазір мынаны. Қазір, достар, мына зомбиға айналады мынау. Біраздан соң зомбиға айналады, достар. Мына мында қояйық. Сол ана зомбиға айналсын. Қазір зомбиға айналады ғой, иә, достар, сізді секіремін. О, міне, достар, зомбиға айналды. Салам алейкум. Ой, блядь, бұл жерге секірмедім. Белгіс, белгі. Кіс, кіс, мә, мә, мә. Тисе алдым. Мысық емес қой. Мына мен күшті захватить етті ғой. Белгіш? Ах, сен қарашы, достар. Е, мына мен тістеп жатыр, бетім урод болады ғой. Е, белгіші? Ой, шелек, бұны емес. Белгіш, қазір спартан сені ұрайын. Мә саған ғой, қазір тоқтаңызшы, қазір эпич етіп алайын. Мә саған. Өзім бұлақ қалдым. Fuck. Fuck you, motherfucker. Аны маған кезі, достар, аны фильмдағыдай сияқты кезі ғой, бір пацан, аны бір зат қатты ұстаған зомби кетті. Последний момент тіріп қалады. Сол, міне, мұны, сол мына да тіріп қалды ғой. Мына баяғы қыз прям, келе алмай тұр. Неге көмектесемей саған? Зайд, мә. Мә, екі қол жоқ. Жай, достар, кеттік. Басқа жерге. Қараңыздар. Мә, мә, прям. Мынаны қараңыздар. Е! Өтірік өлмес. О, менде хороший идея бар, достар. Ренжесі пистолет әкел, рахмет. Ал енді қараңыздар. Ой, блядь. Зато зомбилер атып өлмейді негізі, достар. Ах, сүйек. Қараңыз. Білгіш, білгіш, я, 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 сен. Я, білгіш, білгіш. Одолжишь? Рахмет. Мә. Мынаны, достар, чё-то атқа кезде түк өлмеді ғой. Неге ас, достар, маған надоел мынау. О, мені мынау құтқарды. Жарайды, достар, бұл мен, Ильяс Нұрбол Про. Видео ұнаған соң, достар, лайк басыңдар. Барлықтарыңызға сау болыңыздар.